Қалайсыздар? Бүгін қарашаның 17-сі, 16-сы шатаспын. Біраздан бері қолға ала алмай жүргем. 10 мың шақ жүруді. Себеп соңғы кездері арқам тырысып, сондай көп ауыртпалықтар болды. Бүгін жұмысқа бармай, кішкентайым температура жетіп қалды. Сосын жұмыстан қалдым да, ұйықтап жатқан кезде шығып 10 мың шақ жүруді мен бүгіннен бастап қолға алдым. Аллах бұйырса күндексін, күнде салатын болам. Осы себебі маған қатты сондай әсер етті. Саят өндірістің интенсивтік сабағына қатыстым кеше бір күн. Сол жерде ол баланың енді историясы күшті. Кімге қызық, соның өзінің несіне кіріп көрсе болады. Парақшасына небәрі 21 жаста бастайды. Ақша табу, қиыншылық көрген әбден адам шын қиналған кезде негізі әрекет жасайды ғой, көп адам. Оған дейін зона комфортадан шыға алмайды. Сол үшін оған қарағанда біздің өміріміз бал сияқты болып көрінді да маған. Біз слишком еркелейміз, бәрін ертеңге қалдырамыз. Бүгін жасалынатын ертең, ой, анамды реттеп алайын, ой, мынауымды реттеп алайын деп. Олай болмайды екен. 29 жасында мына долларбай миллиардер аталып отыр. Керемет. Сол Саят өндірістің интенсиві өзіме негізі бұрыннан да брайндейстен, трейсинг техникаларын қарайтынмын, бірақ жасамайтынмын. Мен соны қолға алатын уақыт келді. Алла қаласа нәтижесін бірге көреміз деп ойлаймын. Менімен бірге болыңыздар. Қазір бұны біткеннен кейін 100 мақсат, 100 арман жазатын болам. Қазір мен 3 мың ба 4 мың шаққа кеп қалдым.